Компьютерлік техника алдымен ерекше қажеттілігі бар балалар мен жетімдерге беріледі. Одан кейін атаулы әлеметтік көмек алатын отбасы балаларына, мүгедек атанасы бар көппалалы отбасынан шыққан балаларға таратылады. Сонымен қатар жыл сайын өткізілетін мектепке жол акциясы да биыл жалғасын таппақ. Бірақ жылдағыдай оқу құралдары мен киім кешек емес, биыл акция аясында мұқтаж отбасындағы балаларға планшет, ноутбук, компьютер беру жоспарланған. Ал қала бойынша мектептердің балансында жалпы саны 10 мың компьютер бар. Бұл техника алдағы уақытта белгіленген отбасыларға таратылып, оқу жылы аяқталған соң мектепке қайтарылады. Ақтөбе қаласында барлық мектептерді алғанда осал топтағы 9121 оқушы бар. Сол 9121 оқушының қазіргі таңда 8000-нан аса оқушысы компьютер мен ноутбуктерге мұқтаж болып өтініш білдірді, сол қажеттілік екенін айтып. Енді қазір бүгіннен бастап 15-не дейін және алдағы дүйсенбіге дейін осы осал топтағы және ерекше санаттағы және жетім және ата-аналарының қамқорлығынсыз қалған патронаттық тәрбиедегі балаларға ең алдымен жаңағыдай компьютер, ноутбук осы құралдарды беру жұмыстары басталады. Содан кейін барып қалған жаңағыдай мұқтаж оқушылардың отбасыларына берілетін болады. Қашықтан оқитын бала үшін интернет желісі де қол жетімді болу керек. Қаладағы ұялы телефон байланысы нашар, тіпті ғаламтор жоқ жерлер анықталды. Қазір бұл мәселе бойынша барлық байланыс операторларымен жұмыс жүргізілуде. Сонымен қатар мектеп оқушылары мен мұғалімдер үшін қол жетімді тариф іске қосылады. Ал қаладағы мектептер оқушыларға оқулықтар ғана емес, компьютер таратуды да бастап кеткен. Нөмірі 56-шы жалпы білім беретін мектеп қашықтан оқытуға сақадай сай. Мұнда еңбек ететін 127 мұғалім арнайы курстан өтіп сертификат алған. Сонымен қатар мектеп әкімшілігі тарапынан 100 балаға компьютер берілген. Компьютер тарату бойынша жаңағы мектепте 102 аз қамтылған жаңа жеңілдік санатындағы ата-аналарымыз бар. Ол ата-аналарға қазіргі таңда уже 100 компьютер таратылды мектептің өзінен. Бүгін уже алыватыр актымен, класс жетекшімен хабарласып, жаңа жан-жақты жиналған материалдардың, құжаттардың негізінде сол 102 тіркелген ата-ана, сол ата-аналар уже алды компьютерді. Енді жалпы дайынбыз деп айтуға болады. Кеше уже мектепке жаңа оқу жылына дайындық туралы актіге уже қол қойылып, мектебіміз жалпы жаңа оқу жылын бастауға дайынбыз мұғалімдерімізбен бірге. Нөмірі 56-шы мектеп ұжымы биылғы оқу жылын жақсы жаңалықпен бастайды. Мектептің жанынан көптен күткен тағы бір оқу ғимараты бой көтерді. Қазір ішкі жұмыстар жүріп жатыр. 300 орындық су жаңа ғимаратта 900-ге жуық оқушы оқиды деп жоспарланған. 4 жыл бойы 3 ауысымда оқыған балалар енді ел қатарлы 2 ауысымда білім алады. Оқушының көптігі сондай 600 орындық мектепте 1900 бала оқиды. Биыл 200-ден аса шәкірт нөмірі 56-шы мектеп табалдырығын алғаш аттайды. Ал бастауышта 900-ге жуық оқушы болса, оның кең жартысының ата-анасы балаларын кезекші сыныпта оқытуға өтініш берген. Сонымен біздер биылғы жаңа оқу жылын бір ең жақсы жаңалықпен бастағымыз келіп тұрғаны, біз 2016-2017 оқу жылынан бастап мектеп 3 сменде жұмыс жасап еді. Биылғы жылы бір үлкен сүйіншілетін хабар, ол жаңа қосымша ғимарат іске қосылуға дайындалып жатыр. Қазір ішкі жұмыстар, жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондықтан біздер үлкен қуанышпен сол жаңа оқу жылын, сол ғимараттың ашылуымен бүкіл аудандағы ата-аналармен бірге қуана-қуана соны күтіп жатырмыз. Алдағы уақытта ол жаңа ғимараттың, қосымша ғимараттың ашылуы бізге үлкен жаңағы мүмкіндіктер туғызады. Себебі біз екі кезеңге көшеміз көптен күткен, және оқушылардың оқу сапасына, оқу процесінің жақсаруына үлкен себебін тегізеді. Себебі үш кезеңнің өте көп қиыншылықтары болды. Соның бәрін ойлаймын, енді артта қалды деп ойлаймын. Жалпы қалада оқушылар саны 87050, 83 жалпы білім беретін және 2 кешкі мектеп бар. 1-ші және 10-ші сынып оқушыларына оқулықтар толығымен таратылып болды. Сонымен қатар жаңа оқу жылынан бастап 11-ші сынып оқушылары жаңа мазмұнда білім беру бағдарламасына көшеді. Осыған байланысты жаңа оқулықтар келіп жатыр. 6-мыздың 20-сына дейін бұл оқулықтар таратылып болады. Қалада 5000-нан аса мұғалім онлайн қашықтан оқыту бойынша вебинар-семинарларға қатысты. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік.